басқарма басшысының 1934 жылғы 9 қарашадағы бұйрығы бойынша Долинское селосында бүкіл Карлаг көрмесінің экспонаттары негізінде 2 бөлімнен тұратын тұрақты лагерлік мұражайы ұйымдастырылады. Адамды қайта қалыптастыру бөлімі мен табиғатты қайта өңдеу бөлімінен тұратын. Ашылатын мұражайдың жергілікті өңірді одан әрі игеру және техникалық мәдениетті алға жылжыту ісінде елеулі маңызы бар. Адамның социалистік құрылысына идеологиялық тұрғыдан жат, қылмыскерді, рецидивисті, лагерникті қайта құру жұмыстары біріккен мемлекеттік саяси басқару мекемесінің жүйесінде бұрыннан басталған және іс жүзінде үлкен нәтижеге қол жеткізді. Бірақ құқық бұзушы туралы, оның санасын, мәдениетін қайта құру туралы материалды зерттеу мен жүйелеуді өзіне жүктеген мекеме ешқашан болған емес. Сонымен қатар, мұражай адамды қайта қалыптастыру бойынша жұмысты жандандыру міндетін алға қояды. Мұражайда қылмыскердің тарихын, оның бұрынғы психологиясын және қайта жазылуын, әртүрлі ұлттардың лагерь фольклорын, оның әндерін, музыкасын, тілін, тұрмыстық бейімділігі мен әдеттерін зерттеу секциясын ұйымдастыру көзделуде. Лагерді зерттеу негізінде адамды қайта қалыптастыру ғимараты, яғни лагерді теориялық және эксперименттік зерттеудің жаңа деректерімен жаңартылатын мәдени тәрбие бөлімінің іс-шаралар кешені салынуы керек. Табиғатты қайта құру бөлімі қазір жергілікті өлкені игеру бойынша 4 жылдық тәжірибелік және ғылыми қызметі нәтижесінде Карлагта алынған экспонаттарға бай. Деректердің барлығын шебер жинақтап, лагерникке көрсету қажет. Оларды көруге және зерттеуге қолжетімді ету керек. Табиғатты қайта құру бөлімінің қазынасы күн сайын дерлік жаңартылуы мүмкін. Өйткені лагердің өндірістік және ғылыми жұмыстары үздіксіз алға жылжуда. Ашылатын мәдени мұражай мекемесі жұмысты дұрыс орналастыра алады. Одақ жұмысшыларының мәдени қазынасына өндірістік және басқа ұйымдардың және бүкіл лагерь жұртшылығының толық назарында болған кезде ғана өз үлесін қоса алады.